Шоу бақтарыңа сәлем, достар, сіздермен бірге Шелзи. Бүгін біз топ 5 атақты ютуберлерді түсіретін боламыз. Ал енді видеоға кеттік, го. Достар, иә, міне, бірінші орында атақты ютубер Али KZ. Иә, қазір осыдан кейін енді екінші атақты ютубер түсіретін боламыз. Ол Али KZ өте көп не GTA туралы видеолар түсірген. Ал енді келесі ютуберімізді айтатын боламыз. Иә, міне, достар, екінші орында Нур Channel. Ол көп, ол да сол Джонни туралы видеолар түсірген. Қазір көресіздер, қатып жатыр телефоным. Қандай ақша деген видео түсірген, Рекс өлді деген видео түсірген. Ал енді үшінші ютуберімізді көрсететін боламыз. Иә, достар, міне, үшінші орында Нони KZ. Қазір көресіздер. Қатып отыр менің телефон. Міне, ол Нонимыз, ол көп скилл тесттер түсірген. Ал енді екінші, төртінші ютуберді көрсететін боламыз. Достар, иә, және Тако. Ол да қызықты скилл тесттер түсіреді. Қарап қолдап кетіңіздер осы төрт ютуберді де. Қазір тағы бір видео түсір, ютуберді айтатын боламын. Иә, достар, бесінші ютуберіміз Кюбро. Қысқаша айтқанда Кюбро, бірақ ұзақ қылып айтқанда қарапайым бро. Ал сіздермен бірге болған Шелзи, пока-пока. Чао.